Сәлем достар, менімен бірге болғандарыңыз үшін көп рахмет. Бүгін мен сіздермен керемет рецепт бөлісетін боламын. Бұқтырылып пісетін картоп, яғни шашлық сияқты маринадталып жасалатын жаркоп. Дәмі өте дәмді, тіл үйіреді, ауызда еритін. Етті қалаған мөлшерлеріңізде алсаңыздар болады, барынша көп мөлшерде алыңыздар. Мен осы жерде 2 килограмдай жылқы етін алдым, 1,5-2 килодай, және де 300 грамдай құйрық аласыздар. Барлығын шашлыққа кескендей қылып, ірі жаңғақтың көлеміндей қылып, 4 бұрыштап, өздеріңізге ұнаған пішімде турап аласыздар. Мен бұл жерде 4 бұрышты бөлікке турап алдым. Барлығын бұның еті маринадталып, аты айтып тұрғандай шашлық сияқты маринадталып, бір күн алдын, я болмаса 5-6 сағат алдын маринадтап қойсаңыздар, дәмі өте күшті, керемет, шашлықтан да зор болады. Былайша айтқанда, шашлық жегенмен бірдей боласыздар. Дәмі ауызда қалады. Осылай еттеріңізді өздеріңізге ұнаған пішімде турап алыңыздар. Ірі болсын, желательно ірі болған дұрыс. Майда болса, пісіп жатқанда өте кішірейіп кетуі мүмкін. Сол себепті ірілігін жаңғақтың көлемінде қылып алған дұрыс. Етімізді турап болдық. Енді құйрық майды турауға кірісеміз. Оны да дәл солай 4 бұрышты қылып, ірі қылып тураған жөн. Өте майда қылып турасаңыздар, қазанға түскенде шыжғырылып, кішірейіп, көрінбей қалуы мүмкін. Сол себепті ірілеу қылып турай беріңіздер. Етіміздің барлығын өздеріңізге ұнаған пішінде турап болсаңыздар, пияз турауға кірісеміз. Менің пияздарым өте майда болғандықтан көп мөлшерде болып кеткен. Сіздерде егер пияздарыңыз ірі болса, үлкен 4 бас пияздың өзі жеткілікті. Бұл жерде шамамен 300-400 грамдай пияз бар. Шіле 400 болмаса да 300-250 грамм алған дұрыс. Пияз етіңіз піспей қалады, маринадына көңілім толмайды десеңіздер, ішіне бір дана киви турап жіберсеңіздер де болады. Пияздардың артынан дәміне қарай тұз, қара бұрыш, чесноктың свежий түр басын турасаңыздар да болады. Менде свежий түрі қалмапты. Жай ғана упаковкадағысын қосайын деп жатырмын, және шашлыққа арналған дәмдеуішті де қосасыздар. Маринадтағанда приправа для шашлыка деген арнайы приправа бар, кептірілген, соны қосасыздар, және сарағаштың газы ашылмағаны, газдалған түрінен қосасыздар. Ет шамалы батып тұру керек. 1 бокал немесе 2 бокал еттің көлеміне қарай құясыздар да маринадтап қоясыздар холодильникке, яғни тоңазытқышқа. Морозильникке емес, холодильникке. Бетін жауып, егерде күн салқын уақытта жасасаңыздар, бұл тамақты жай ғана бетін жауып сыртқа қоюға болады. Ал күн жылы мезгілде жасалатын болса, холодильникке салыну керек, себебі арасында пиязы бар. Өте жылдам бұзылып қалуы мүмкін, иістеніп қалуы мүмкін. Келесі кезек бізде қуыру кезеңі. Қазанға аздап сұйық май құйып, құйрық майға шыжғырып пісірген ұнатам. Бұған бөлек маринадталмаған құйрық майдалап турап, қазанға салып жіберемін. Және құйрық майды шыжғыратын кезде алаудың астын өте қатты қоймау керек. Қазан майды күйдіреді де қап-қара түтін шығарып жіберуі мүмкін. Сол себепті орташа алауда күйдіресіздер. Осылай құйрықтың өзін араластырып қозғап тұрасыздар. Қып-қызыл болған кезінде құйрықты майдан ажыратып аласыздар. Егерде астысы қатты, алаудың асты қатты болатын болса, ол май шығармайды, жай ғана қап-қара
қылып жаңа майды күйдіріп жібереді де құйрықты бірден жиырып май шығу ұзақ болып кетеді. Сол себепті алауды төменірек қойған жақсы. Мінекей май өзінен ажырап шықты. Өте қатты сухарик сияқты қылып қуырып жіберген жоқпыз. Аздап тамаққа жарамды қылып та қалдырдық. Алдын ала ашып турап алған картоптарымызды сол қып-қызыл қылып қуырып аламыз сол майға. Румяны қып-қызыл цветке айналған кезінде картопты майдан сүзіп аламыз. Мінекей картоптарымыздың бір беті әдемілеп қызарды. Қызып тұрған майға салсаңыздар, картоптарыңыз май сормайтын болады. Егер майды қыздырмай салатын болсаңыздар, картоп өте майлы болып кетуі мүмкін. Майды сорып алады былайша айтқанда. Мінекей дәл осы этаппен екінші партиясында салып, картоптарды дәл осылай қуырып аламыз. Бұл тамақ өте көрінісі де, кісілік жағынан да өте жоғары дәрежеде жүретін тамақтың бірі. Келген қонақтарыңызға ұялмай дастарханға тарта берсеңіздер болады. Кейбір жерлерде қуырдақ деп те айтады бұны, жай ғана картоп қуыру деп те айтады. Біз жақта бұны бұқтырылған картоп, маринадталған картоп деп, жаркоп деп айтады. Достар, егер сіздер әлі де менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеле кетіңіздер. Сіздердің әрбір басқан лайктарыңыз, комментарий бөліміне жазған ой-пікірлеріңіз мен үшін маңызды. Сіздердің маған жазған комментарийларыңыз, басқан лайктарыңыз жақсы шабыт сыйлайды. Келесі рецепттерде қандай тамақ түрлерін көргілеріңіз келеді, сол туралы да жаза кетсеңіздер болады. Я болмаса менің жасаған рецептімен жасап көріп, сол бойынша ой бөліссеңіздер де қуана жауап кері байланыс жасаймын. Міне картоптарымыздың бәрін қуырып болғаннан соң, алдын ала маринадтап қойған етімізді осылай қалған майға салып қуырамыз. Алаудың асты өте қатты болмауы керек. Барынша етті қуырған кезінде қақпағын жауып қуырыңыздар алғашқы кезде. Сол кезде ет өте жұмсақ, босап пісетін болады. Сочный болып ауызға түскеннен тісіңізге салмақ салмай-ақ шайнасаңыздар өте жұмсақ болады. Және өте дәмді болады. Осылай қазанның қақпағын жауып қуырғанда ішінде пияздың аздап сулары шығады. Сол кезде қазанның қақпағын ашып қойып қуырыңыздар. Сол кезде су тартылады және де ет әдемі қып-қызыл болып қызарады. Егер де қақпақты ашпасы қуыратын болсаңыздар, еттің түсі, реңі аппақ болып су татып пісуі мүмкін. Етті жақсы көңілдегідей қылып қуырып алғаннан соң, барлығын үсті-үстіне этапны саласыздар. Пиязды алдын ала турап алып, бір-екі аунатып майға, оның үстіне аскөктерді және алдын ала қуырып алған құйрық майларыңызды бір-бірінің үстіне салып, дәміне қарай қалауларыңызша аскөктерді салып, қызартып қуырған картоптарыңызды салып, бұқтырып, 40 минутқа тұз салып бұқтырып қойсаңыздар болады. 25-40, ең көбі 40 минут тұрса, тамақ өте дәмді болады. Ас болсын.